Сәлеметсіздер ме! Бүгін біз сіздермен бірге өте тиімді бағадағы әрбір мұғалімге қажет оқу құралдарына распаковка жасайтын боламыз. Ендеше, кеттік! Біріншісі – осындай ручкалар, түрлі стикерлер және циркульдар. Бұны көріп тұрғандарыңыздай, мұғалімдер ғана емес, жалпы мектепте оқитын барлық оқушыларға, білім алушыларға қажет екендігін байқауларыңызға болады. Осындай пеналдар, түрлі үлгідегі сызғыштар, сонымен қатар штуктап алуға болады. Қытай сайтынан бергеннің ең үлкен ерекшелігі – түрлі үлгіде, өзіңіз қалағандай түрлі түсте ала аласыз. Тіпті неше түрлі үлгілер бар, өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай. Мінекей, осының барлығын сізге жылдың соңына дейін жететіндей қылып, әрі арзан бағада, еш шығынсыз осылай заказ берсеңіздер болады. Сіздерге пайдалы болады деген үмітпен осындай Пиндуодуодан берген заттардың жиынтығынан видео үлгі жасап отырмыз. Сіз өткізетін түрлі ашық сабақтарға керемет әдіс тәсілдерді жүзеге асыруға болатын түрлі дүниелердің барлығын осы қытай сайттарынан табуға болады. Менің әзірге жинақтаған видеоларымда осылар ғана бар. Сіздер тағы қандай дүниелерге заказ бердіңіздер немесе тағы не көргілеріңіз келеді, комментарийге пікір қалдырып кетіңіздер. Мысалы, мінекей, жұмысыңызды жеңілдететін дүниелерге, органайзерлер, өзіңіздің заттарыңызды жинақтап қоюға осындай керемет дүниелерді алуға болады. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Көріп тұрғандарыңыздай, видеоға балаларға арналған да қажетті дүниелерді жасадық. Бұны салған себебіміз – бізді қарайтын мұғалімдердің көбісі жас маманнан бөлек аяулы ана екендігін жақсы түсінеміз. Сондықтан да оқушыларға арналған ең пайдалы әрі денсаулықтарына, уақыттарына үнем болатын көптеген дүниелерді де осы видеоға кірістіруге тырыстық. Бұл жерде сайттың оннан бір бөлігі ғана салынды десек, артық айтқанымыз емес, себебі Пиндуодуода бұдан да қызықты, бұдан да көбі біле бермейтін, әлі Қазақстанға келіп үлгермеген дүниелер болуы мүмкін. Оның барлығын сіздер сайттан іздеу арқылы, приложениені көшіріп алу арқылы таба аласыздар. Тіпті қазіргі таңда білетініңіздеріңіздей, қаламсаптың өзін кетіруге болатын түрлі өшіргіштері бар, осындай маркерлері, фломастерлерінің барлығын сіздер осынан таба аласыздар. Сонымен қатар мұғалімдерге қажетті түрлі блокноттар, жалпы бір бірлеріңізге сыйға тартуға да өте тиімді ерекше сыйлықтардың барлығын сіздер дәл осы сайттан таба аласыздар. Бұнда қытай сайтының ерекшеліктері – қаламсап берсеңіздер, оның қасына бірге бірнеше запастары қатар жүреді. Мінекей, кілемдер, тіпті бөлмеңізге ерекше әсер беріп тұратын органайзерлер, шамдар, осының барлығын сіздер осы сайттан таба аласыздар. Міне, біздің видеомыз аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіздер.